Ережесіз жекпе-жек чемпионы Қуат Хамитов жариялаған видео заңсыз әрекет. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің ресми өкілі хабарлады. Еске салайық, қазақстандық файтер Қуат Хамитовтың әлеуметтік желідегі видеосы ел арасында резонанс туғызған еді. Спортшы халықты улап жатқан дезинфекция жасаушыларды ұрып, тікұшақтарға оқ атуға шақырады. Бұл ретте еске салу керек, биліктің заңды тараптарына бағынбауға, жаппай тәртіпсіздікке және азаматтарға қатысты күш қолдануға үгіттеп халықты араңдатқан азаматтар үшін 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Азамат Хамитовтың іс-әрекеті Қылмыстық кодексінің 272-ші бабының 3-ші тармағы бойынша саралануда. Қазіргі таңда Алматы қаласының полиция департаменті тергеу басқармасында қылмыстық іс қозғалып тергелу үстінде. Азамат Хамитов сұраққа алынды. Барлық тергеу амалдарын және процессуалдық әрекеттерді жүргізіп болғаннан кейін қылмыстық іс аясында нәтижелі процессуалды шешім қабылданатын болады. Кейіннен атақты спортшы әдепсіз қылығы үшін көпшіліктен кешірім сұрады. Ол өз сөзінде видеоның қалжың ретінде түсірілгенін айтты. Кеше ғана халықты тәртіпсіздікке шақырған Қуат Хамитов бүгін мұндай әрекет істемеңіздер деп ақталды. Динсекте туралы тарап кеткен видеоға қатысты ол видео жаңағы қалжың ретінде түсірілген видео. Мен ешкімді жаппай көтеріске шақырмаймын. Жаңағы мұндай әрекет істеуге ешкімді шақырмаймын. Және мұндай әрекет істемеңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.